менің жағдайымды сіз естіңіз кеше. Жақсы. Не, мен қайда баруым керек, кімге сенім керек, мен қай заңға көнуім керек бұл елдің да? 9 жылдан бері мен дивана болып жүрмін мына қалада да. Әкімнің, мына 4-ші әкім қол берген маған да кеше. Одан да ешқандай зат жоқ. Жер, үй сұрап кел, біліп кел деп бардым, апардым. Онда ештеңе 2 айдан кейін ақшасын береміз, мынаны кіргізің, бірдеңе қыл, басың мынаны дейді. А маған бүгін түнімен балдарыма келіп, мына квартираң несі хозяйны? Участковый мен келіп, үйден шық, үйді босат деп тұр. Мен қайда барам қазір? Я жұмысым жоқ. Сізге Құнан холдингке направление жасап бердіңіз бе? Құнан холдинг емес, КПТК деген мекемеге берді маған. Жасап кірдіңіз бе барай? Бардым, қайтарып жіберді. Не дейді? Және бардым. 213 адам келді, 2 адам ба, 3 адам алынды. Мынау частный мекеме деді маған. Әкімге барып қайтадан айттым. О, мынандай деді ғой десем, қайтадан сол жерде заңды сандаватыр. Жоқ, енді заң болса неге қарамайсың? Ал 9-шы балам қайтыс болды, барлығы комиссия болып келді, как будто бірдеңе көмбеге направление бойынша проблема болса, бұл жерде қанша біз направление ала алмай отырмыз? Ал халық болса, заң болса шешім мынаны ал. Көрдім. Көрдім. Есімнің аузына жолап қойды ғой. Тек өтірік алдап жібереді біздерді. Мынау 4-ші әкім алдап жіберіп отырған болды. Заң болса шешім мынаны қанекей. Направление жасап кіріп алыңызшы бірінші, жасап келесіз маған болды. Арыз жазады. Бұл жауап емес, бұл жауап емес. Бұл жауап емес. Мен сізге жауап бердім, болды. Қолдан келетін зат болса айту керек. Заңды да. Жоқ, енді заң, Назарбаев заң шығарып қойып па? Мен сөйлеп қоймайды, мына кісі сөйлесін бе? Жауап қойып отыр ғой, жауап берсіз. Жауап берсіз, қойып отыр ғой, қойып отыр ғой. До конца жауап берсіз. Болды, онда өзі мен үшін арыз жазды. Бұл қалай онда? Әкім онда облыс сондай дейді. Жауап береді мына жерде. Жұмыс жоқ, жауап беретін адам бар ма? Мына азаматтар жұмысқа орналастырыла ма? Кеше пособие ма? Жәрдемақы ма? Қаптырасыз, қаптыра, естілмейді. 350 жұмыс орны. Жоғары қарай көтеріп сөйлесе саған естілмей тұр. Енді отырып қоймаңдар маған, жауап бермеңдер. Қалғандар не істейді? Қалған 1000 бала не істейді? 2000. Болды, жауап берді. Болды, болды. Қалғандар қайда барады? 1000 бала. Еліміздің әрісі жоқ, берісі жоқ, сәл тыныштық сақтайық ағайындар. Барлығы өзіміздің бауырларымыз қарап өтті. Ешкім салбырап түскен жоқ аспаннан. Бірінші мынандай, жігіттер. Жаңа бүгінгі болып жатқан нәрсе, жаңағының өзінде 87 адам қазір оқуға жолдама алды. 91 адам да жұмысқа алды. Ол бөлек әңгіме. Қазір 400 орын бар бізде. 400 орын. 100 мыңнан жоғары айлығымен сізге Әділбек Құлтаев тапсырма қазір. 4 жерге бөлесіздер, әрқайсысымен жеке-жеке қабылдап бұл не істеу. Қолына анықтамасын бересіздер. Міне жұмысқа алынды деген сияқты. Сәл, иә, өзіңде, өзіңде. Сәл сабырсақта. Сосын қатыс ағайындар. Қазір, міне, тұра тұрыңыздар. Қазір барлығын Әділбек Құлтаев үшін 4-ке қазір бөлесіз, 400 данияға. Сол 400 даниядан әрқайсысын, әр қазақты жеке-жеке қабылдайсыз да, қолына, қолының үсті анықтамасын бересіз. құрметті ағайындар, бауырлар, ең бірінші елдің аман жұрттың тыныштығы керек бірінші. Талап қойылған 100 мыңнан жоғары барлығы. Одан соң мен айтатын нәрсе, құрметті ағайындар, елдің қарны тойса, сіздің де қарныңыз тойса. Айналып келген кезде де бәріміз осы, туған жеріміз осы жер. Жаңаөзен деген қасиетті жер. Мына жерге Бекет атаның барлығын білесің. Кешегі Пақыржан қожаның білесіңдер ғой. Бекет атаның батасын. Ақыреттің кезіне жететін даңқың болсын. Ақ пен қараны айыратын халқың болсын дейді. Ақ пен қараны айыратын қасиетті қазақтың баласы емес біз бе бәрі? Сондықпен ақ пен қараны айырайық. Сіз ғой соны айыратын. Одан соң ең бірінші нәрсе елдің тыныштығы. Елдің тыныштығы. Мына нәрсені ертең пайдаланып кетпесін. Қазақ неше Сабыр Адайды кім білмейді осы жерде? Сабыр Адайдың әдемі сөзі бар. Құл тілегі құлқында, ұл тілегі ұлтында дейді. Біздің тілегіміз ұлтымыз аман болсын. 26 сутки кетеді екен бір информация тарауға. Қазір көзді асып жұмғанша 6 секунд керек. Бүкіл ертең ел күледі ғой. Әй сендер қасиетті ел дейсіңдер, мынандай жасап жатыр, тіпті біреуін сыйламайды бір бірін деп. Әй бүкіл елге үлгі болайық та біз.
Адай деген атымыз бар ғой. Халық деген, ынтымақшы деген, Маңғыстау деген атымыз бар ғой. Сондықтан осы нәрсенің барлығы қадірлі бауырлар. Қадірлі бауырлар. Сол ең бірінші нәрсе. Сондықтан үлкен рахмет айтамыз. Қазір әңгіме шешілмейтін сұрақ жоқ. Барлығы қабылданса шешіледі барлығы. Үлкен рахмет.